Кәсіби шеберлік сыналған байқау. Қарағанды облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінде мамандығы бойынша ең үздік байқау өтті. Білім мен бақ сынасқандар үшін таңдалған тақырып ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығы қарсаңында Қарағанды облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінде құрылымдық бөлімшелердің мамандары арасында мамандығы бойынша ең үздік 2021 кәсіби шеберлік байқауы өтті. Бұл байқау 4-ші жыл ұйымдастырылып отыр. Биылғы басты тақырып егемен еліміздің тарихы мен салық жүйесіне негізделген. Нынешний конкурс мы Бұл жолғы байқау Қазақстан тарихы және тәуелсіз Қазақстан тарихы еліміздің жетістіктері тақырыбына арналған. Қазақстанның дамуымен қатар мемлекеттік кірістер органдарының салық және кеден қызметінің дамуы да тақырыптың ішіне кіреді. Байқауға біздің қызметкерлеріміз облыстық департаменттің және аумақтық басқармалардың мамандары қатысады. Бүгін біз мамандығы бойынша ең үздік қызметкерді анықтаймыз. Байқауға 19 үміткерден 7-у іріктелініп алынды. Қатысушылар 2 кезеңде сайысқа түскен. Біріншісі дайындаған эсселерін қазылар алқасы алдында қорғау, екіншісі викторина. Бұл кезеңде әр қатысушы 30 секунд ішінде Қазақстан тарихына қатысты сұрақтарға жылдам жауап берді. Сонымен қатар қызметкерлерге өз мамандығы бойынша сауалдар қойылған. Бірінші этапқа өткенде біз эссе жазған болатынбыз. Эссенің тақырыбы менде Қазақстан менде, мен Қазақстанда. Мұнда мен біздің елімізде мемлекеттік қызметкер мамандығы сұранысқа өте ие және беделді болған туралы айтып шықтым. Оның ішінде салық қызметкерлерін, кәсіби салық бар болғанда, салық төлеушілер мен салық органдарының барлық көріністерінде диалектикалық қарсы әрекеті бар болғанда, әр кезде біздің мамандығымыз сұранысқа ие болады деп соны талқылап айтып шықтым. Байқау барысында қатысушылар өз білімдерін барынша көрсеткен. Байқау қорытындысы бойынша бірінші орынды тауарларды шығарғаннан кейін кедендік бақылау басқармасының жетекші маманы Төлегенова Әсел Тілегенқызы. Екінші орынды Қарағанды облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің өндірістік емес төлемдер басқармасының бас маманы Ахметчина Гаухар Шакманқызы. Үшінші орынды Приозерск қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасының бас маманы Тыныбаева Мадина Өмірбекқызы жеңіп алды. Ал Қазыбек би атындағы аудан бойынша мемлекеттік кірістер басқармасының бас маманы Гесвай Наталья Валерьевна байқаудың Осы жылы Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығы тойланады. Сондықтан менің қорғаған эссемде Қазақстанның тарихы, тәуелсіздікке жету жолы туралы айтылды. Бұл барша халықтың, ұлттардың ұзақ жылдық еңбегінің арқасында деп ойлаймын. Ахнур Затаева, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна.